саламатсыздар ма балалар бүгін сендермен 46 параграф статистикалық мәліметтер және олардың сипаттамалары деген тақырыпты та өтетін боламыз арифметикалық орта бірінші тақырыпша арифметикалық орта Мысалы, сыныпта жеті қыз бала оқиды олардың бойлары 1.12, 1.11, 1.11, 1.12. осылай сияқты әрқайсысының бойлары берілген қыз балалардың орташа бойын табайық деді қыз балалардың орташа бойын табу үшін олардың барлықтарының бойларын қосып шығамыз да оны қызбалардың санына бөлеміз жетіге бөлеміз Емесе, егер жай ғана өрнекке қарайтын болсақ қанша қосылғыш бар жеті қосылғыш бар қосындының мәнін қосылғыштардың санына бөлеміз иә жеті қосылышқа, жеті қосылғыш бар жетіге бөлеміз сонымен жақшаның ішінен сегіз бүтін оннан төрт шығады оны жетіге бөлсең бір бүтін оннан екі болады метр сонымен есептің жауабы сыныптағы қыз балалардың орташа бойы бір екі метр немесе сыныпта қыз балалардың ә, бойларының арифметикалық ортасы бір бүтін оннан екі метр болады сонда арифметикалық орта дегеніміз берілген сандардың қосындысының олардың санына бөліндісіне тең так енді екінші мысал түнде ауа температурасы нөл ә, түнде ауа температурасы нөл градус таңертең екі градус күндіз жеті кешке 5 градус болса тәулік ішіндегі ауаның орташа температурасын табайық дейді мұнда төрт сан берілген иә төртеуін қосамыз олар оның мәнін қосынының мәнін қосылғыштардың санына бөлеміз мұнда қанша қосылғыш бар төртеу ма төртке бөлеміз сол кезде жақшаның ішінен он төрт шығады он төртті төртке бөлсек үш бес шығады сонда есептің жауабы үш бүтін оннан градус болады иә сонымен тәулік ішіндегі ауаның орташа температурасы үш бүтін оннан бес градусқа тең немесе тәулік ішіндегі ауа температурасының арифметикалық ортасы үш бүтін оннан градус болады енді екінші тақырыпша берілгендер қатары ең үлкен және ең кіші мән дейді біз мына жерде мынандай жазу көрдік иә мұна мына жазу осы жазуды осындай осы сияқты берілген сандарды осылай ретімен жазып қойған ә, жазуды біз берілгендер қатары дейміз ал берілгендер қатарында ә, сандар тұрғандықтан онда ең үлкен және ең кіші сандар да болады сандар болады міндетті түрде ондағы ең үлкен сан берілгендер қатарының ең үлкен мәні болады ал ең кіші сан берілгендер қатарының ең кіші мәні болады түсінікті ғой енді ауытқу өзгерісі деген тақырыпшаға көшеміз мысалға үш градус осындай берілгендер қатары берілсін бізге осындай берілгендер қатары бойынша тәуліктік температураның ауытқу өзгерісін табайық мынау тәулік ішіндегі әрбір үш сағат сайынғы температураларды жазып қойыпты бізге осының несін табамыз ә, ауытқу ә, несін өзгерісін табамыз сонымен ол үшін берілгендер қатарындағы ең үлкен мәнді табамыз ол 15 градус ең кіші мәнді табамыз ол 0 градус сонымен ең үлкен мәннен ең кіші мәнді азайтамыз не шығады он бес градус шығады сонымен есептің жауабы тәулік бойындағы ауа температурасының ауытқу өзгерісі 15 бес градус түсінікті ғой келесі тақырыпша мода берілгендер қатарының модасы дегеніміз ондағы ең көп кездесетін сан мода болмауы мүмкін мода бір сан болуы мүмкін мода бірнеше сан болуы мүмкін мысалға мына берілгендер қатарында мода жоқ себебі ә, жиі кездесетін сан жоқ әрқайсысы бір бірден кездеседі сонымен мына берілгендер қатарында мода жоқ мына қатарда мына берілгендер қатарында 22 деген сан екі рет кездеседі 30 деген сан екі рет кездеседі қалғандары бір бірден кездеседі 22-мен 30 отыздың кездесуі кездесу жиілігі бірдей болып қалды онда модасы осы екі сан болады түсінікті ғой жиырма де жиырма мен отыз ә, берілгендер қатарының модасы болады үшінші мысал мынандай берілгендер қатары берілсін үш тоғыз он бес тоғыз тоғыз жеті он мұндағы ең жиі кездесетін сан көріп тұрғандарыңдай тоғыз сонда мына берілгендер қатарының модасы тоғызға тең болады қалған үш деген сан он бес жеті он үш деген сандар бізде бір бірден ақ кездеседі кеттік келесі тақырыпша оп кешіріңдер медиана мынандай екі мысал берілген бізге осындай екі берілгендер қатары берілген мына берілгендер қатарының медианасын табу керек медиана дегеніміз берілгендер қатарының медианасын табу үшін оларды өсу ретімен немесе кему ретімен жазып алып дәл ортасындағы санды табуымыз керек мысалға мына берілгендер қатарын өсу ретімен жазатын болсақ бір бүтін оннан төрт одан кейін екі бүтін оннан бір одан кейін үш бүтін оннан бес одан кейін алты бүтін оннан тоғыз ең үлкені жеті бүтін оннан бес болады өсу ретімен жаздық және олардың дәл ортасындағы сан үш бүтін оннан бес болды сонда мына берілгендер қатарының медианасы үш бүтін оннан беске тең екінші мысал мынандай берілгендер қатары бар оның медианасын, медианасын табуымыз керек енді бұны өсу емес кему ретімен жазайық жиырма ең үлкені одан кейін он бес он сегіз бүтін оннан жеті алты бүтін оннан бес бес бүтін оннан төрт бұлардың дәл ортасында бір сан тұрған жоқ иә екі сан тұр сол жағында екеу сол жағында екеу дәл ортасында мына екеу тұр иә енді медианасы не болады он бола ма әлде сегіз бүтін оннан жеті бола ма Ә, медианасы мынандай болады он мен сегіз бүтін оннан қосамыз да олардың қосамыз да деп ерте айтып қойдым ортасындағы екі санның арифметикалық ортасын табамыз ол үшін олардың қосындысын олардың санына бөлеміз сонда мында екі қосылыш бар екіге ке бөлген кезде не шығады бір бүтін он сегіз бүтін оннан жеті он сегіз бөлеміз тоғыз бүтін, бүтін сонда мына берілгендер қатарының медианасы тоғыз бүтін жүзден отыз беске тең болады назар қойып тыңдағандарыңа рахмет енді параграфтың есептерін шығарамыз берілген тапсырмаларды орындаймыз